Сәлеметсіздер ме? Құрметті көрермен, өмірден өткен танымал тұлғаларды еске алу, олардың еңбегі мен шығармашылық жетістіктерін насихаттап отыру біздің парызымыз. Абай арнасында ұмытпаймыз бағдарламасы. Мен Жаңылхан Мәмежанқызы. Бүгін жазушы, қоғам қайраткері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қалдарбек Найманбаевты еске аламыз. Студия қонағы жазушы, драматург, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері профессор Сұлтанәлі Балғабаев. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Студияға қош келдіңіз. Рахмет. Қалдарбек ағаның есімі аталған жерде сіздің есіміңізде қатар аталады. Оның бір себебі, еліміз егемендік алған тұста мына дүниежүзі қазақтарының басын қосуға бір ұйытқы болған, соның басы қасында жүрген адам болды ол кісі. Сол қасиетімен, сол қайраткерлігімен біздің есімізде қалды. Қалай таныстыңыздар, қалай жұмыс істедіңіздер? Мен алғаш рет қалакеңмен сонау 1971 жылы танысқан. Дүниежүзі қазақтар қауымдастығында келіп айтатын болсақ, бұл қалакеңмен мен бұл өмірдің соңына дейін 1992 жылдан бастап 2004 жылға шейін мен қалакеңмен бірге жұмыс істедім. Ол кісі мынау дүниежүзі қазақтар қауымдастығы төралқа төрағасының бірінші орынбасары болды, мен орынбасар болдым. Ал енді оның төрағасы сол кездегі мемлекеттің президентіміз болды. Бұл қауымдастық деген өзі біздің мына тәуелсіздік алғаннан кейінгі мемлекетіміздің нығаюына, жан жақтағы қазақтардың басын қосып отанға оралуына үлкен еңбек сіңірген ұйым болды. Осы ұйымды құруға бірден бір жанын салып, өмірінің соңғы сәтіне дейін осал күшін жұмсап, аянбай еңбек еткен қалекең еді. Қалдарбек Найманбаев. Егер осы 10 жылда қандай үлкен уақиғалар болды Қазақстанның өмірін дейтін болса, ең бірінші қатарға мен дүниежүзі қазақтарының бірінші құрылтайын қояр едім. Өйткені бұның маңызын біз әлі ұғып, 10 жыл өтсе де біз әлі ұғып түсініп болғанымыз жоқ. 1991 жылы мен ол кезде театрда істеп жүрдім. Мен осы күзге қарай қалекең жазушылар одағының төрағасы болып сайланған еді соның алдында. Соны барып құттықтауға менің уақытым болмай жүрді де, сосын бұрын көп жыл істеген ғой. Бірақ енді жаңа мен басқа жұмысқа ауысып кеткен, сосын енді қалекеңе сәлем берейін деп жаңағы қалекеңе кірдім ғой. Ол кісі жаңағы жазушылар одағының төрағасы. Сосын сәлем бер, ол қайда жүрсің деп, енді отчет беріп жатырмын, есеп беріп жатырмын ол кісі. Өйткені менің ол міндетім. Сосын осы театр істеп жатырмын, жұмысым жақсы деп жаңағы өзімше мақтанып жатырмын ғой. Сосын қалекең айтты, сен ана жол осы бұл шетел қазақтары туралы мақала жаздың ғой деді, қазақ әдебиетіне шыққан. Соның алдында мен театрда жүріп Қарақалпақстанға барып театрдың гастроліне, сонда қазақтар туралы қазақ әдебиетіне үлкен мақала жазған едім. Халикен сол мақаланы оқыған екен. Оның аты бармасақ келмесек жат боламыз деген мақала еді. Онда проблемалық жаңағы мәселе айтылады екен. 91 жыл тәуелсіздік жаңадан алған кез ғой. Біздің президентіміз Назарбаев арнайы делегациямен Түркияға барды. Қалдарбек аға соның ішінде болған? Иә, соны енді айтайын. Сол делегацияның ішінде қалекең де болған. Енді президент бастаған депутаттар кемінде бір 5-6 адам болады ғой делегацияда. Сосын енді президент сол елге барғаннан кейін Ыстамбұлда жаңағы президентті, Қазақстан президентін олар жақсылап қарсы алды, әсіресе қазақтар. Сосын кездесу өткізіпті. Сол кездесуде жаңағы қазақтар ұсыныс жасапты, осы мына тәуелсіздік алып жатсыз, осы бір басымызды қоспаймыз ба деген. Содан енді президент қарап отырған, енді оны кім ұйымдастыру керек? Онда кәзіргідей жаңадан тәуелсіздік алып жатқан ол шетел қазақтармен дәл сонда ұйымдастыра қоятын ұйым болмаған іште де шығар. Жаңағы қалекеңе көріп, міне жазушылар одағы ұйымдастырады деген. Қалекең келеді ғой енді. Президент тапсырма берді, бірақ ана ресми құжат ештеңе жоқ, ауызша айтылды, бірақ жоғары жақтан бақылап отыр. Сосын қалекең, бұған енді қалай жұмыс істейміз, кімді аламыз дегенде менің барғаным жақсы болыпты, мен есіме түсіп кеткен. Президент тапсырма берді, осы жұмысқа сен шетел қазақтарының мәселесін көтеріп жүрсің ғой, осыған қатысты еді. Енді мен жазғаным жоқ, театрдағы жұмысым жақсы еді. Ол рахат жұмыс, әдебиет бөлімінің меңгерушісімін, бірақ қалекеңнің көңілін қимадым.
жақсы деп келістім. Сонымен Қалекең мені сол күні театрда жұмысын істей беретін болдым. Қалекең мені жаңағы жазушылар одағының жаңағы бір қызмет алды. Жаңағы ұмытпасам жауапты хатшының орынбасары деді ме, сондай бір жұмыс беріп, кабинет беріп, соған отырғызып қойды. Берік Шахан деген кісі бар, содан бастап екеуміз бұл сол сентябрьдің аяғында, октябрьдің басында Қалекеңнің тапсыруыменен біз осы мына дүниежүзі қазақтарының бірінші құрылтайын өткізу керектігі мәселеге кірістік. Бірінші құрылтайға әлемнің 40 қанша елінен делегат келгенменен Қытай қазақтардан делегат келмеді. Ол үлкен ой сұрап көрініп тұрды бірінші құрылтайда. Себебі 1,5 миллионнан артық, 2 миллионға жуық қазақ Қытайда тұрған. Сол бұған байланысты ол кісі, ол кезде Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев сыртқы істер министрі, сол кісіге шығып Қытай делегациясын құрылтайға қатынастыру мәселесін алға қойды. Бір-екі рет хат жазды, ол кісі жауап беріп, мен елбасына кіріп шығам, сенің көйін бұл мәселені шешем деп ақыры шешіп, дүниежүзі қазақтар қауымдастығының екінші құрылтайын біз Түркістанда өткіздік. Сол кезде Суардың, мысалы, Шинжаң Еуропа районы дейді, соның саяси мәслихатының төрағасы, бүтін Қытайдың саяси бюросының мүшесі Асқат Керімбайұлы бастаған 24 адамдық делегация келіп, сол құрылтайға қатынасып, құрылтайдың абыройын асырды. Дүниежүзілік қазақтардың бірінші құрылтайын өткізу қиынға түсті ма? Өте қиынға түсті. Оның басты себебі ол кезде шетелмен ешқандай байланысымыз жоқ деуге болады. Мысалы, мен өзім сол білетінім мына Қарақалпақстан қазақ, Ресейге барып көрдіміз. Ал енді содан оған кім келеді? Қалай шақырамыз? Үкіметтің онда әлі ешқандай бұл шетел, бізде тек Қазақстан қоғамы деген болды. Шәңгірей Жәнібек басқарған. Сосын дереу енді президент жазушылар одағына тапсырғаннан кейін осы ұйымдастыру керек. Содан жайлап бұны ең бірінші қиын жұмыс мынау болды. Қай елде қанша қазақ бар? Оны қалай шақырамыз? Оны бәрін шақырмаймыз? Оның ішінде көшбасшыларын іздеп тауып, оның телефоны, ол кезде Қазақстанның елшіліктері жоқ ешқандай елде. Жүрдім жоқ. Содан сөйтсек жаңағы бұған енді Қазақстан қоғамындағылар бірен саған әдірістерін беріп, солар көмектесті. Сөйтсекенде Досан Баймолда деген қазір осында үлкен профессор болып жүр. Ол өзі Монғолияда сол жақта туып өсіп, Европада оқыған. Сол кісі де біраз әдірісті солар берді. Сөйтіп жаңағы тікелей соған әдіріспен шығып, ең қиын жұмыс бұның жаңа келетін адамдармен сөйлесіп, оның дізімін алып, оның қай уақытта қалай келетінін анықтау болды. Қанша адам келді бірінші құрылтайға сонда? Оған енді 300-ге жуық адам келді. Өзегін ғасырлар тереңіне тартып осынау қасиетті ұлы даласынан табан аудармай, дауылдармен алысып, тағдырымен қарысып, өсіп өркендеп келе жатқан байырғы халық. Баға жетпес байлығымыз алтын босағамыз. Ең қиыншылық мына да болды. Адамдарды алып келуге дайын, енді құрылтай қашан өтеді дегенде біз 29-шы, 30-шы, 40-шы белгіледік екінгі. Бірақ оның қиындығы мына да болды. Қазір кез келген шетелге ұшақ күнше отыр ғой. Ол кезде жоқ ондай. Стамбулдан аптасына бірақ рет ұшып келетін. Және Европада мүлдем байланыс жоқ деуге болады. Оның бәрі Стамбулмен келетін болды. Европада қазақтар. Келген ағайындар мына құрылтайға келсе, ұшақ соған берілсе, ол қайтқанша құрылтай өткеннен кейін тағы бір апта жатады. Өйткені ұшақ сондай бір ақ рет. Соған бейімдеп жаңағы бүкіл қай күні қай жерден кім ұшып келеді, Европадан бір ақ арнаулы рейс болатын болды. Қалған шетелдің қазақтардың көбісі Түркиядан келетін болды. Енді мынау көрші Қырғызстан. Сол қиындықтардың бәрін жеңудің басы қасында Қалдарбай тұрды. Қалекең түнетін сонымен әрес. Бұл жерде Қалекеңнің беделі, абыройы, ол жаңағы шетелдегі қазақтарды шамасы біледі. Ана Қазақстан қоғаммен жақсы жұмыс істейді. Олар бәрі көмектесіп, Қалекең кәдімгі ол үкімет бізбен де жақсы жұмыс істейді, бәрін айтқан жасатады, біз тек орындау.
ең үлкен әрине біздің табысымыздың бірлігімізде, тыныштығымызда, өсімге шейін ешқандай бізде жаңағыдай бір аласапыран, іштеңе өтпей тыныш қана өмір сүріп келатырмыз. Құрылтай өтті, сосын мен қалекеңе қайттым бардым. Мына енді құрылтай өтті, енді не істейміз? Қалекеңе айтып, құрылтай, мен түсінбей қалдым. Сөйтсем, дүниежүзі қазақта қауымдастығы құрылсын деп жұрт қол көтеріп мәселе шешілді. Оның төрағасы болып президент Назарбаев сайланды. Оның бірінші орынбасары болып Қалдырбек Найманбаев сайланды. Соныменен бұл жаңағы дүниежүзі қазақтарының жұмысы Қалекең бастаған осы 1992 жылғы сол 29-шы қыркүйектегі күннен басталады. Қалекең 92 жылдан бастап мына жазушылар одағының төрағасы мен дүниежүзі қазақтар қауымдастығы төрағасының бірінші орынбасарын жұмысын қосатқан. Бұл Қалекең бойында бір өзіне жарасатын артық сөз айтпайтын, ешқашан кірпияздығы өзіне жарасып отыратын бір кешегінің бір серіміз көрікті келбетті азаматтардың бірі болып саналатын біздің ортамызда. Қалекеңнің ерте атқа мінгені, басшылық қызметтерде көп болғаны ол кісінің қайраткерлік қалыбында шыңдады. Жастар газетінде жауапты хатшы болу, жазушы баспасында басшы болу, жазушылар одағында екінші хатшы болу, содан кейін жазушылар одағының төрағасы болу, мынау халықаралық қазақтардың қауымдастығында бірінші орынбасар болып істеген жылдар, кезеңдер, міне осы мінездің сыйымдылығы, мінездің жайлылығы, содан кейін және халықтың тілін таба білетін, сол өзінің ортасында сүйкімін қадірін кетірмейтін қалыбы қалыптастырды деп ойлаймын. Қалдарбек аға, өмірінің соңына дейін сол жерде жұмыс істеді, қандай жетістіктер болды? Қалекеңнің құрылтайдағы ең басты жұмысы мынау болды. Ең бірінші бұл ұйымды аяғынан тұрғызып, заңды түрде ұйым етіп, оның баспанасын басына баспана тауып беріп, оны қаржыландыру мәселесін шеш. Бұл үлкен әңгі болды. Үлкен жұмыс, иә. Осы алғашқы 92-93 жылғы Қалекеңнің бүкіл жұмысы, ана одақтағы жұмыс оңай ғой қалыптасқан. Осыған кетті. 96 жылдың басында мекен. Мынау көк базардың қасындағы Шоқан Уәлиханов 43 деген жерде Союз Печат деген ұйым болған екен. Ол бүгін кішкентай ғана үй құлайын деп тұр өзі. Қалекең сол жерден жолын тауып, сол үйді қайтадан бұзып, қайтадан үй салуға әкімшілікке кіріп жүріп бәлен деген ол сатады. Сол ғимарат қазір бар. Қалекең ол жерде жаңағы үлкен еңбегі сіңді. Иә. Жалпы сол кезде мен таңғалам 96-97 жылы Алматыда ешқандай құрылыс жоқ. Жалғыз осы Алматыда жаңадан 4 этаж болып құрылған осы дүниежүзі қазақтардың қауымдастығы. Қалекең ең үлкен еңбегі сол. Сосын бұл үй бүкіл қазақтың кез келген жерден келіп жататын ордасына айналды. Айналды. Ол бәле өзі дүниеден өткен. Осыны Қалекең енді жарғылағы жастыққа тимей, ол кезде бізде құрылыс материалы жоқ, мен Қытайдан тасим, шекарадан. Ол кісі бірге барады, екеуміз соның материалдарын әкеп жүріп өшірді, сол құрылысты жасап берді. Сол құрылыстың арқасында бүгінгі дейін сөз жүрді майға беріп жамбағып отыр. Міне сол соны жасады. Өзі қайтыс болғанға дейін әр қазақ келсе сол жерден шайын беріп, жатағына жатқызып, ұзатып салып, тіпті тіркеу мәселесі онда қиын еді, азаматтық алу мәселесі қиын еді. Осының барлығына Қалекең көмектесті, барлығына азаматтығын алуына көмектесті, тіркелу мәселесіне тіпті өзіміздің астымызда, өзіміз қауымдастықтан тіркеу орталығын ана миграция полициямен бірлестіріп, келген қазақ бізге документін тапсырады. Біз апарамызда жерге тіркетіп береміз. Осындай жеңілдіктер жасады. Дүниежүзі қазақтар қауымдастығының көші-қонға қосқан үлесі ерекше дейсіз. Мұның да басы қасында Қалекең тұрды. Мен тек жаңағы қауымдастың құрылғанда қиындықтарды айтып отырмын. Ал енді нақты нақты мына білесіздер,
92 жылдан бастап мына Қазақстанға жан жақтан көш ағылып келді. Қазір 1,300,000 қазақ келді деп жүр. Соның 1,000,000 Қалекең тұсында келді. Біздің шетелден келген 1,500,000 қазақтың осы жерге келуі құт болды деп айтуға болады. Қазақта мақал бар: елге ел қосылса құт, қазақ тілінің жалпыласуына. Екінші мәселе демографияның жоғарылауына. Үшінші мәселе экономиканың көтерілуіне. Мен енді жаңа мысалын айтайын. Біз бірінші рет мен мына Еңбекші Қазақ ауданының Шелек районында ініме Қалекең екеміз бүкіл облыстарда аралап жүріп, осы жерден қазақты қоныстандырып бастайық дедік. Ұлттық мәселелер бар, анау бар, мынау. Сөнінген сол жерде мен бірінші рет ініме үй алдым. Сол үйді мен Қалекең айттым, аман болсам 10 жыл, 20 жылда осы жерде 20,000 қазақ, 30,000 қазақ көшіріп әкелім қалек. Соны менің көмек екеміз шақпылап жүріп, сол Шелекке әзір 20,000 семья отыр. Еңбекші Қазақ ауданы. Маған 92 жылдан бастап жаңа құрылтай өтісімен бірден шетелдегі қазақтармен қалай байланыс жасаймыз, қалай көшуге ықпал жасаймыз деген жұмыс болды. Міне осы жерде Қалекең ең үлкен әңгімесі күні-түні мынау барлық көші-қонға қатысы бар ұйымдармен байланыс жасады. Біздің үкіметтің айрықша көңіл бөлуі, оның ішінде жаңағы көші-қон комитетінің болуы, сыртқы істер министрлігінің консулдық қызмет департаменті, ішкі істер министрлігінің қазіргі көші-қон полициясы бәрі Қалекеңнің бастауыменен бір жұмылып жаңағы қазақтардың көшуіне үлкен әсер етті. Ол менің айтып отырғаны бірақ сәмелет, қаптығы Моңғолиядан сәмелет, күнге бәлен сәмелет түсірді. Жүздеген жаңағы автобустар кетті. Пойызбен алып келді ғой. Иран қазақтары арнайы бір пойыз жіберді. Соның бәрінің ортасында Қалекең жүрді десек болады. Өзі барды, бармаса біреулер жіберді, аналардан басқа сөйтіп жүріп Қалекең өмірі осымен өтті. Осы шетелге барып жүріп ауырып, шетелге шыққанда бір ауырып келді сол жақтан. Содан қайтыс болды. Сонда өзінің өмірін мына шетел қазақтарына жұмсады десек болады. Дүниежүзі қазақтарының қауымдастығы деген бір мекеме бар, мен жұмыс істейтін. Шетелде өлең жазатын жастар көп, Қытайда болсын, Моңғолияда болсын, басқа жерлерде болсын. Сол шетелде жүрген жастардың арасынан жақсы өлең жазғандарға Жұматай атындағы сыйлық тағайындасақ деп ойлаймын. Ол кісімен өміріңізде қалай таныстыңыз да, не үйрендіңіз? Мен 1970 жылдың аяғында, мен ол кезде университеттің 5-ші курсында оқып жүрдім. Содан Баққожа Мұқай деген қазақтың атақты жазушысы бар, сол білім және еңбекке жұмысқа тұрған алынды. Сосын бір күні келіп сені қалдыбек Найманбаев шақырып жатыр дейді. Ол кісі кім десе, білім және еңбектің бас редакторы соны танысты. Мен ойымда жоқ, студентім бара салдым. Сосын жаңағы барды да Баққожа әзілкеш деп еді. Мақтап, ойбай, Қалеке осыдан артық адам жоқ, сіз жұмыс қалады дейді. Мен түсінбей қалдым. Сөйтсем мені Қалекең айтты, арыз жаз дейді. Сонымен сол жерде жұмысқа тұрдым. Білім және еңбекке сіз жұмысқа тұрдыңыз. Сөйтіп сол жерде Қалекеңмен 5 жыл істедім. Қалекеңнің, мен алдымен ақындықпен айналысып жүрдім. Қалекеңнің 5 жылда мен оны үйде алдым, дүниенің біраз жерін араладым, бірақ ең бастысы Қалекең жазуға үйретті мені. Жазушылықпен айналысуға. Қазақтың ұлы жазушысы классигі Ғабит Мүсіреповтің бір керемет сөзі бар. Ақын жазушылардың өмірдегі орны қаламының қанаты көтерген биікте дейді. Яғни таланты, еңбегі сол көтерген биікте. Ана кейде біз енді атаққа, орденге, ондайға еңбек сіңірген қайраткер қарап жазушы деп жатамыз ғой, соған халық кейде қатты мән береді. Бірақ негізгі нәрсе адамның шығармасы, шығармасындағы өмір шындығы, көркем өмір шындығы. Сол тұрғыдан келсек, Қалдыбек Найманбаев қазақ әдебиетінде өзіндік орны бар ғана емес, биіктен қыран қанаты көтерілген биіктен орын алған, шығармашылықтың асқарына көтерілген сондай талантты жазушы.
1965 жылы Қалдарбек ағамыздың «Даңқ тұғырында» деген алғашқы кітабы жарық көрді. Қараңызшы, ол кітаптың өзінің тарихы қызық екен. Мынау жазушылардың қай-қайсысын алсақ та, олар алғашқы кітабын алғашқы махаббатына немесе жалпы махаббатқа, туған жеріне, бір ерлікке, ал бұл кісінің алғашқы кітабы «Даңқ тұғырында» деген қазақтың майталман спортшылары туралы екен. Оның біреуі Әбілсейіт Айханов болса, екіншісі Әбдісала Нұрмаханов. Неге содан бастар екен? Ол кезде мына халыққа қызықтылау болатын тақырыптардың біреуі осы екен де, және халықтың ең қызығып, және ол кезде қазақ спортшылар аз ғой енді, қазіргідей емес. Саусақ пен санарлық болатын ол кезде, сол үшін жаңа Қалекең осыны жазған екен дейді. Қалекеңді мен бірінші жазушы ретінде таныдым. Мен ауыл дедім, мұғаліммін. 1968 жылы «Жұлдызға кінәлі махаббат» деген повесім шықты. Енді келесі жылы болып, 69 жылы Райымқұлов деген ағамыз болды, жазушы. Сол қазақ әдебиетіне мақала жазды. Мақала жазғанда екі повес жайында. Біреуі Қалдарбек Найманбаев деген жазушының алғашқы повесі, және Бексұлтан Нұржекеев дегеннің повесін жазды. Қалдарбек деген кісі жазушы екен, жақсы жазды екен деп, сол кісінің мақаласынан оқыдым. Қалекең ең бастысы, ол басшы ретінде кеңдемейді, тек ақыл айтады, жолын көрсетеді. Сондай мен ондай басшылар өте сирек болады. «Білім және еңбек» журналында бірге жұмыс істедіңіз. Содан кейін «Жалында» келді. «Жалында» жұмыс істедіңіз. Енді басшы дегеннен шығады, бұл кісінің өзі биыл 90 жылдығын тойлап отырған Қазақстан жазушылар одағында екі рет басшы болды. Біріншісінде екінші хатшы болса, екіншісінде бірінші хатшы болып қаншама жылдар жұмыс істеді. Мынау жазушыларға қандай жақсылық жасады? Енді ең алдымен бұл «Жалын» баспасында Қалекең қатты кәрім ыдырысып, ең алғаш оған директор болып келді, Қалекең жаңа оған орынбасар болып келді. «Жалын» баспасы сол кездегі әдебиеттің өсіп өркендеуіне үлкен ықпал етті. Бұрын бізде бірақ баспа болған ғой, жазушы деген. Ол жазушыдан кітап шығару өте қиын болған, әсіресе жастарға қиын болған. Жаңа Қабекең қапты кәрім ыдырысып көп істеген жоқ, бір жылға да жетпей, жарты жылдай емес деді, аяқ астынан дүниені өтіп кетті де, Қалекең соның орнына отырып бүкіл «Жалын»ды жоғары деңгейге көтерді. Мен өз басым білетін жауапкершілік. Сол жауапкершіліктің бәрін бізге қазір иығымызға артып қойды. Ал енді жауапкершілік сезінген адам, жұмыс істей білетін адам, қазір мүмкіншілік бар жұмыс істей білетін адам. Жазушылығын да ұмытқан жоқ қой, қашан жазып үлгеріп жүр? Енді оны мен осыны айта кетуге мәжбүрмін. Мен Қалекеңмен әдебиет туралы ешқандай әңгімелеспеймін. Мен тек ол кісі маған ақыл береді, мынаны жазасың. Ал мен Қалекең, сіз не жазып жатсыз деп маған ыңғайсыз ғой. Онда ол қалай жазды, қалай ол жағын мен білмеймін. «Жалын» деген жастар журналын басқан кезде жүздеген жастарды алғаш кітабын шығарды. Мысалға Сұлтан Балғабаевтың алғаш кітабын шығарды, Еліс Төреханов, Жақау Дәуренбеков, Құрманғазы Қараманұлы, тағы тағы осындай бәрі «Қалдарбек біздің тұсауымызды кескен» дейді. Сонда қайраткерлік еңбегімен де, қаламгерлік еңбегімен де қазақ әдебиетіне үлкен үлес қосқан. Ізбасарлар арқылы, өз шығармасы арқылы қазір де шығармашылық биігінде тұрған, өйткені жақсы шығарма еш уақытта ол өлмейді. Қазір ел танитын Сұлтанәлі Балғабаев болып танылуыңызға Қалдарбек ағаның үлкен үлесі болды ғой, иә? Үлкен үлесі болды. Әйтпесе мен білім және еңбекке жұмыс қалмаса, мен Көкшетауға кетіп жатқанмын. Өйткені ол кезде үкімет заң қатал мені Көкшетауға бөліп қойған. Ал Көкшетауға барсам, облыстық газетте журналист болып, сол жерде өзі облысқа кеткеннен кейін көтерілу қиын ғой. Әрине. Рухани ұстазыңыз екен ғой. Әдебиетті алып келген адам. Мен 25 жыл жаңағы дүниені аралауым, ол ұшан теңіз адам. Енді қайраткерлігі бір төбе, ұйымдастырушылығы бір төбе, басшылығы бір төбе. Қандай аға болды, қандай адам еді өзі? Енді бұл кісі өзінің әріптестеріне барынша жанашыр болды. Қауымдастықта істеп жүрген кезде Жәріпкен Бөдеш деген атақты ақын бар, жұмыссыз қалды. Қалекең оны қауымдастықта кеп орналастырды. Ол кісі жақсы өлең жазады, бірақ қауымдастықтың жұмысында деп отырады. Соған қамқорлығы ғой, иә? Сәкен Иманасов атақты ақын жұмыссыз қалды, қауымдастық кеп орналастырды. Қуанышбай Құрманғалиев жұмыссыз қалды. Бүкіл ақын жазушылар жұмыссыз қалғанын бәрін аға өзіне тартты. Айналасына тартып жүрді ғой. Мынау Қадірбек Сегізбаев мемлекеттің лауреаты, Әлібек Асқаров, анау білім және еңбекті Қалекеңмен бірге істеді.
Жәнібек Кәрмен, Жақын Шәкәрім жалын баспасында жұмыс істеді көпшілік. Ол кезде жаңағы баспаға ол өнер адамдарынан қамқорлықтың бөтері. Мен жұмыс жүргеннен кейін көп адамның мысалы маған көзқарасы өзгерді. Тіпті көрмегенсіп амандаспай кететіндерді білдім, көрем. Ал қалекең баяғы мінез Бексұлтанды қалай қысып жүрген жоқсың ба? Қалайсың өзің? Не көмек керек? Айтсаңшы. Қалекең сізден не көмек? Сіз жарыстар одағындасыз, мен жарыстар одағында қызмет етемін жоқ. Айтып тұр нәрсеңді. Сол 4 жыл жұмыссыздым, 4 жыл маған көзқарасын өзгерткен жоқ. Үйге барсақ бірге барамыз, отырамыз, Діләнің тамағын ішеміз. Мына азаматтың несі кейде осындай да белгілі болады. Қалекең айналасына жаңағы жақсы адамдарды бүгінгіден ештеңе сұраған емес, атақ сұраған емес. 60 жылында үлкен шара өткен екен. Көшіп келген қазақтардың бәрі өзінің алғысын айтып жатыр, ізгі тілектерін жолдап жатыр. Бірақ ол 65-ке жетпей өмірден өтіп кетті, иә. Енді 65-тен бері қараңыз, 75 болды, мінекей 85, 20 жыл уақыт өтті. Бірнеше адамның жақсылығы тиген адамдар шығар, бастамашы топ болған екен. Оның атында көше берейік, халық жазушы деген атақ берейік, мектеп берейік, оның ескерткішін тұрғызайық деген бастама болған екен де, бірақ оның бәрі жүзеге аспай келді. Жатыр екен, себебі қандай? Енді мен осыны әлденеше рет көтердім. Енді оның әртүрлі себептері бар деп ойлаймын. Бірақ ең бастысы, енді бұл жерде бүгінгі таңда дүниежүзі қазақтар қауымдастығы өзі әрін күнін көріп отыр Қалекеңнен. Оны қозғауға шамалары да жоқ шығар. Ең бастысы іздеушісі болмай жатыр. Осы биылғы 85 жылдығында дұрыстап өткізгеніп деп тиісті қолымдағы ресми қағазды бердім. Әлі жым-жырт. Ол жағын маған аса түсінбедім. Неге олай айтпай? Айтпағанда Қалекеңнің әдебиетке сіңіргеннен бірі. Ең басты жаңа айттым, жалын баспасында қаншама жастар алып келді. Жоқ, енді баспаға сіңірген еңбегі, әдебиетке сіңірген еңбегі, жазушы кітаптары өзінің, иә, драматургиялық шығармалары бар. Және дүниежүзі қазақтар қауымдастығын аяғынан тұрғызды. Енді үлкен ғой еңбектері. Иә, осыны енді оны маған да жұмбақ, мен өзім шамам келгенше ана әрбір егемен Қазақстанға арнайы көлемді мақала жаздым. Анда мында айтамын, бірақ ол іске аспады. Қалекеңмен мен көп біраз қызметтес болған кезім, бірге жүріп мынау Қазақстан жоғарғы кеңесінің 12-ші шақырылымы дейтін атақты бүкіл тәуелсіздікті де жариялаған, сонымен бірге сол кезеңдегі бүкіл қазақ елінің егемендігін, қазақ елінің бүтіндігін, әлемдік жағы бұл тәуелсіздігі жариялаған елдің өмір сүру қабілетін қамтамасыз ететін құқықтарды біз бірге жүріп қабылдадық. Бірінші бойында қасиеті, екі сөйлеуді білмейтін адам еді. Ортада өзінің ойын айтып, біреудің шамына тимей, әйтпесе орынсыз жау ұшып қонбай, өзінің ойын ортаға салып беріп барып, соны тыңдап отыратын. Кейде Қадыр ағамыз қалжың бас кісіеді ғой. Ай, біздің бастық ары қаратай кішкене кеңейтіп таратып айтпайсың ғой мынаны жағы. Оны таратып айтып сізге қалдырдық қой, қадекей деп қой, күліп отыратын. Сол жерде, сол комитетте жүрген кезде, жоғарғы кеңесте қалекеңді мен өте жақсы таныдым. Ең үлкен ризашылық әрине сіздерге, сіздер арқылы туған халқыма, еліме, мол алыста жүрген, дүниежүзінің 43 елінде жүрген біздің бауырларымызға, бәрімізге осы біздің кішкентай қуанышымызды бөліскендеріңіз үшін көп-көп рахмет айтамын, мың алғыс айтамын. Дүниежүзі қазақтар қауымдастығының қандай қиыншылықпен аяғынан тұрғанына мен сіздің аузыңыздағы сөзден мен кәдімгі әсер алып отырмын. Қалдарбек ағаның соны ары қарай өрістету, дамыту алдында үлкен жоспарлар болды ма? Ол жоспарларына жетпей қалды ма? Жетпей қалды. Өйткені біз жаңағыдай сап-сау адам шетелге командировка кетіп, содан алып келді сол жерден. Мен мойнымда қарыз бар. Мен Қалекеңе ұшан теңіз қарыздың осындай дәрежеге жетуіме айрықша ықпал еткен Қалдарбек Найманбаев, сосын театрда драматургінде қалыптастыма Райымбек Сейтімбетов.
Осы екі кісі менің көзім тірісінде шамам бүгінше әрекең туралы да жазып жүрмін, айтып жүрмін. Мынау Халекеңнің осындай қалғаны менің жаныма батады. Сосын әдейі осыны айтып кетейін деп отырмын. Бұл Халекеңнің айтылмай жүрген себебі біздің қоғамдағы кемшілік. Халекеңді тек жазушы ретінде емес, қайраткер, әдебиеттің, қазақ әдебиетінің ең дамуына үлес қосқан адам ол. Халекеңнің еңбегін ұмытып кетіп жатырмыз. А сен айтасың, ұмытпаймыз дейсің. Ұмытпаймыз, аға. Рахмет әңгімеңізге. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламада жазушы, қоғам қайраткері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қалдарбек Найманбаевты еске алдық. Студияда қонақта болған жазушы, драматург, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, профессор Сұлтанәлі Балғабаев. Тархан даламда асқары зәулім заңғар көп. Сол биіктерге жеткізер даңғыл жолдар тек. Таңбамды түзеп ту тіктің туған тұғырға, ұмытпас халқың аяулыға Қалдарбек. Сүйеніш Мешітбайұлы. Қазақ әдебиетінде өзіндік орны бар жазушы, ұлтжандық қайраткер, дүние жүзі қазақтарының басын қосуға өлшеусіз еңбек еткен азамат Қалдарбек Найманбаевты біз ешқашан ұмытпаймыз. Аман есен болыңыздар.